Бағдаршамның сары түсіне өткен жүргізушілерге айыппұл салына бастады, бірақ әзірге Астанада. Тіпті екі аптада осындай жүздеген дерек тіркелген. Ал айыппұл көлемі 36 920 теңге. Ережені бір жылда қайта бұлсаңыз, төлейтін сомаңыз арта түседі. Бұл жаңашылдықты көлік жүргізушілері қалай қабылдап жатыр? Өзге қалалардағы камералар сарға өткендерді қашан түсіре бастайды? Тілшіміз айтсын. Бұл Астанадағы жол қозғалысы көп қиылыстардың бірі. Осында тұрғанымызға шамамен 10 минуттай болды. Осы азғантай уақыттың өзінде мына бағдаршамның сары түсіне 4-5 көлік тоқтамай өтіп кетті. Бұрынғыдай емес, қазір оларды мына сергек камералары түсіріп алады. Мұны жүргізушілердің бірі білсе, бірі жаңалықтан бейхабар. Негізі бағдаршамның сары түсіне өткен үшін айыппұл баяғыдан қарастырылған, бірақ камералар түсірмейтін, тек патрульдік полиция көрсе хаттама толтыратын еді. Енді қырағы камералар ештеңені қалт жібермейді. Әзірге 25 қиылыстағы сергек түсіреді, ай соңына дейін қалғаны қосылады. Енді сіз жолдың қиылысына келдіңіз. Жолдың қиылысына стоп-линиядан өткен кезде жасыл түске, жасыл жыпықтап тұрған түске өттіңіз дерлік, иә? Бұл жерде құқық бұзушылық болып есептелмейді. Егер сіз сары түстің жыпылықтаған түсіне өткен кезде, вот сол кезде ол құқық бұзушылық болып есептеледі. Қазірдің өзінде астаналық 700 жүргізушіге сарыға өткен үшін айыппұл салынды. Оның көлемі 36 920 теңге. Ал бір жылда осы ережені тағы бұзсаңыз 55 380 теңге. Әрине, бір апта ішінде төлесеңіз 50% жеңілдік бар. Ішкі істер министрлігінің мұндай қадамға баруы бекер емес. Жол апаттары көбейіп барады. Бірі тоқтамайды, енді бірі солға бұрылуы керек. Сөйтіп соғылады. Мәселен, былтыр сары түске өтудің кесірінен 3000-нан астам апат болған. 6 адам ажал құшты, 250-і жарақат алды. Сондықтан сары түске өтуге қатысты сұраққа келгенде жүргізушілердің пікірі әртүрлі. Негізі дұрыс. Кішкене зато перекрестоктарда андай наглылар шықпайды да. Енді мен өзі стажым өзі ал 20-30 жылдай өзім водительмін. Сонда ол сарысыз никак. Жасылдан үлгеріп өту деген өте қиын. Сары болған дұрыс негізі. Сарыға жанғанда уже машиналар жылдамдықты одан сайын асырып өтіп кетем деп ойлайды. Мне кажется, это дұрыс емес. Сарыға өткен и штраф салған дұрыс деп ойлаймын. Каждый секундомер керек цифровой. Бүкіл қалаға цифровой керек. Сонда жақсы болады. Әзірге сарыға өткендерді Астанадағы камералар ғана түсіреді. Егер мұндай шара жол апаттарын азайтып оң нәтиже көрсетсе, Алматы, Шымкент секілді өзге қалаларда да айыппұл салына бастайды. Досжан Маратұлы, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна.